Сәлем достар, осы видеоға 5 лайк жиналса келесі бөлім шығады. Сонымен выживание бірінші бөлім, кеттік видеоға. Міне біз выживать етуді бастадық. Енді біз осындай сундук заказать етті, қостық ойынға. Алдық, енді қазір сундуктан не шығады көрейік. Ағаш жақсы, көп ағаш шықты. Ал боламыз бәрін. Ағаш керек жоқ, егетін ағаш. Қазір енді тағы палканы аламыз. Палка да керек, мынау керек. Палка, кирка, соларды аламыз. Бұл бірінші бөлімде біз печка соларды жасайтын боламыз. Енді екінші бөлімде үй соғатын боламыз. Давай енді не істейміз? Ағаш кесеміз. Енді ағаш табылмай жатыр. Бәрі шошқа ағаш жоқпыз. Шошқа. Күн батқанша үлгеру керек. Ана мұндай жетіп. Ауыл, бірақ ауылға не істемейміз? Біз шындап істейміз. Шындап істеу керек. Просто ауыл тауып қалды. Ағаш. Бірақ бұл жақта екен. Қой. Қой, сен маған керексің. Сен қарын ашпайтын болды. Енді ағаш кесуге. Ағаш кесіп еді жоқ, сондай істеу керек. Негізі. Тез кесіп алсақ жақсы болады. Күн батқанда зомбилар шығып кетеді. Жағдай қиындап кетеді. Болды. Енді кесеміз. Аламыз. Давай. Тағы ағаш. Өрісті жасап үлгеру керек. Енді осы ағаш талды кесем. Көп ағаш болып. Алып, соған өрісті ғана мұндай істей аламын деп білемін. Өрісті істедік. Енді пешка керек. Өткен біз оқуына жазамыз. Тәлімізді қаза береміз. Бүйтеміз. Тағы не керек? Тағы. Бізге, по-моему, 8 лужник керек, бір печка шеш. Вот куда надо. Енді сундук бөлім аяқталды. Енді керек болды. Кровать жасайтын боламын. Сандық жасап алдық. Печканы жасамаппын. Печка міне. Қыдық. Енді бұл жасап беттім, ана жерге үй соғатын боламын. Егер осы видео 5 лайк жинасаңыздар. Осымен видео аяқталды. Пока.